Саламатсыздар ма балалар? Бүгінгі өтетін тақырыбымыз ғаламтордағы қауіпсіздік. Балалар, бүгінгі сабақтан үйренетініміз ғаламтор туралы. Ғаламтордағы қауіпсіздік. Ғаламтор деген не? Ол қашан пайда болды? Ғаламтор 1960 жылы ақш-та пайда болды. Ғаламтор қазір жер шарындағы сан алуан ақпаратты коммуникациялық технология құрылғыларын байланыстырып отыр. Ғаламтордың жеке қожайыны жоқ, оны ешкім басқармайды. Ғаламторға қосылу үшін бізге модем құрылғысы қажет. Модем компьютерге телефон арқылы ғаламтор желісін қосуға мүмкіндік беретін құрылғы. Ғаламтордың негізгі қосымшасы email, электрондық пошта. Желі қолданушылар арасында хабар, мәлімет алмасуды жүзеге асыратын қызмет жүйесі. Браузерлер. Ғаламтордағы мәліметтерді оқу браузер деп аталатын арнайы программа арқылы орындалады. Ғаламтордағы кең тараған браузерлер: Internet Explorer, Mozilla Firefox, Google Chrome, Amigo және тағы басқа браузерлер бар. Ғаламтордың қандай пайдалы жағы бар? Компьютер біздің өмірімізде маңызды орын алады. Ғаламтордың көмегімен кез келген ақпаратты жылдам алып, басқаға жолдай аламыз. Музыка тыңдап, мультфильм, фильмдер көре аламыз. Дегенмен, компьютердің алдында ұзақ уақыт отырудың зиян екенін білесің. Сол себепті ғаламторды ұзақ уақыт пайдалануға болмайды. Ғаламторда қанша уақыт отыруға болады? 6 жастан 12 жасқа дейінгі балалар компьютерде жарты сағат қана отыра алады. Ал 12 жастан асқан балалар ғаламторды күніне 1 сағаттан артық қолданбауы қажет. Компьютермен жұмыс барысында әрбір 15 минут сайын үзіліс жасап отыру қажет. Ғаламторда отырғанда қандай ережелерді білу қажет? Ғаламторда жарияланған ақпараттың барлығы ақиқат емес, себебі оған ақпаратты кез келген адам сала алады. Сондықтан ғаламтордан алған ақпаратты басқа ақпарат көздерімен салыстыру қажет. Түрлі жолмен ақпарат іздеуді үйрен. Ғаламтордан ақпарат жүктегенде компьютерге вирус шығуы мүмкін. Вирус өздігінен көбейе беретін зақымдаушы программа. Сондықтан кез келген ақпаратты жүктеуге болмайды. Балалар, сұраққа жауап берейік. Ғаламтор қай жылы қайда пайда болды? Браузер қандай қызмет атқарады? Модем дегеніміз не? Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Қош сау болыңыздар.